Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар, студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жамбыл облысында пандемия басталғалы бері тойхана иелері 15 миллион теңге көлемінде айыппұл арқалады. Дегенмен бұл халықты да мейрамхана иелерінде тоқтатар емес. Бізге 102-ге арызды осында қойып отырады. Сонымен мына арнайы шешімін Арнайы құрылған мониторингтік топтар күшейтілген бақылауды қалай жүргізіп жатыр. Алматыда қоғамдық көліктерді дезинфекциялау қарқынды жүргізіліп жатыр. Әрбір бригада күніне 200-ден аса көлікті залалсыздандырады екен. Залалсыздандыру кезінде пайдаланылатын химиялық ерітінділердің адам ағзасына зияны бар ма? Елімізде құс фабрикаларын тексеру кезінде қандай олқылықтар анықталды? Оларға 75 миллионнан артық төлем ақылар аударылды. Қазақстан құс өсірушілер одағының есебі неге министрліктің есебімен сай келмей отыр? Оңтүстік Кореяда 20 жастағы түркістандық жігітпен 50 жастағы Нұрсұлтан тұрғыны көз жұмды. Ол туралы Друзья по СНГ атты корейлердің халықаралық қоғамдық ұйымы қорғаушысының көмекшісі Мейірбек Садық жариялаған. Оның сөзінше жас жігіт 9 метр биіктіктен құлаған. Ал 1970 жылы туған әйел ағаштан алма теріп жатқанда сатыдан құлап кеткен. Қазіргі таңда тергеу жүріп жатыр. Осы айдың аяғына дейін олардың мәйіті Қазақстанға жеткізіледі. Сонымен қатар оның сөзінше Кореяда соңғы 6 айда 6 қазақстандық қайтыс болған. Алматыда әуежай мен қоғамдық орындарда бақылау күшейтілді. Коронавирус инфекциясының таралуын болдырмау үшін Алматы қаласының халықаралық әуежайында шетелден келетін азаматтарға тұрақты түрде мониторинг жүргізіледі. Мақсат ПТР тестілеуден өткені туралы анықтамасы жоқ азаматтарды жедел оқшаулау. Ал 12-13 қазан аралығында карантин талаптарының сақталуы бойынша 243 тексеру жүргізіліп, 27 нысанда олқылықтар анықталған. Коронавирустың таралуын болдырмау мақсатында қала аумағында 26 мониторингтік топ қызмет етуде. Қалада эпидахуал тұрақты. Ай басынан бері коронавирусқа шалдыққандар саны айтарлықтай азайған. Десе де босаңсуға әлі ерте. Шаһардағы жағдайды сақтап қалу үшін талап етілетін барлық сақтық шараларын ұстану керек. Бұл туралы қала әкімі Бақытжан Сағынтаев арнамыздың Акимат Лайф бағдарламасында мәлімдеді. Ал қала тұрғындары талапты сақтап жүр ме? Жанар Ғаниқызы айтып берсін. Алматы қаласында соңғы тәулікте коронавирус жұқтырған 9 науқас тіркелді. Бұл өткен апталармен салыстырғанда едәуір жақсы көрсеткіш. Індеттің ілмегіне іліккендер санының азаюы жүйелі түрде жүргізілген жұмыстардың жемісі дейді мамандар. Ал осы жағдайды сақтап қалу үшін қала басшысы санэпидқызмет талаптарына атүсті қарамауға шақырды. Әлемде тіпті көршілес елдерде коронавирус өршіп тұрғаны белгілі. Сондықтан біз де дайындықты жасақтап мейлінше жауапты болуымыз керек. Қалада эпидахуал осы деңгейде қалсын десек, санэпид қызметтің барлық талаптарын қатаң ұстануға жет. Ол міндетті түрде маска тағу, әлеуметтік арақашықтықты сақтау, адамдар көп шоғырланған жерлерге бармау. Ал шаһар тұрғындары қала әкімінің сөзін қос қолдап қолдауда. Олар маска тағу, әлеуметтік арақашықтықты сақтау сынды қарапайым қағидаларды ұстану аты жаман аурудың алдын алудағы басты талап екенін жақсы түсінеді. Ауру әлі біткен жоқ, әлі сақтану керек. Халқы маска тағып жүрген қолдаймын. Коронавирус әлі ешқайда кеткен жоқ, және де өзіміз денсаулығымыз сақтау үшін біз міндетті түрде маска киюіміз керекпіз. Маска тағып жүру қазіргі таңда міндетті деп ойлаймын. Өзің біріншіден өзің қауіпсіздігін, екіншіден қоршаған ортаның адамдардың қауіпсіздігі. Қазіргі таңда Алматы қаласы бойынша аты жаман індетті жұқтырғандар саны 14454, ал аурудан құлан таза айығып шыққандар 14137, яғни 97.8% құрайды. Жанар Ғаниқызы, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Сақтық сақтамаудың кесірін әлемдегі ахуалдан ақ байқауға болар. Әлем бойынша COVID-19 вирусын қайта жұқтырғаннан кейінгі алғашқы өлім жағдайы Нидерландта тіркелді. Көз жұмған 89 жастағы әйелге бұған дейін қатерлі ісік диагнозы қойылған болатын. Шілдеде ауруханадан сауығып шыққан науқастың екінші рет вирус анықталғаннан кейін жағдайы нашарлап, 2 аптадан кейін дүниеден озды. Осы уақытқа дейін әлем бойынша коронавирусты қайта жұқтырудың 23 жағдайы тіркелген. Алғашқысы 24 тамызда Гонконгте анықталды.
анықталды. Екінші рет вирус жұқтырған 23 науқастың 20-сы сауығып шыққан, екеуі ем қабылдап жатыр. Ал Германия канцлері Ангела Меркель елдегі коронавирус індетінің таралуын тежеу бойынша қолға алынатын шаралар туралы хабарлады. 11 ірі қалада инфекция жұқтырғандар саны бір аптаның ішінде айтарлықтай өсетін болса, онда қосымша қатаң шаралардың жүзеге асатынын жеткізді. Қажет жағдайда коменданттық сағат енгізуді және кей өңірлерде ішімдіктің сатылымын тоқтатуды қолға алмақ. Жалпы Германия халқы коронавирус індетінің 2021 жылы да тарауы мүмкін деп үрейленіп отыр. Ерго сақтандыру компаниясының қоғам пікірін зерделеу мақсатында жүргізген сауалнамасына қатысушылардың 60% қауіпті дерттің келесі жылы да тарайтындығына алаңдаушылық білдірді. Сауалнамаға қатысушылардың тек 18% ғана үрейленуге еш негіз жоқ деп есептейді. Ең қызығы індеттің тарауы жалғасуы мүмкін деген болжам негізінен 18 бен 30 жас аралығындағы азаматтарды қатты алаңдататын көрінеді. Ал елімізде өкпе қабынуын жұқтырған науқастар саны өткен аптамен салыстырғанда айтарлықтай азайған. Бір тәулікте коронавирус белгілері бар пневмонияның 4 дерегі тіркеліп, 2 науқас көз жұмды. Ал коронавирустан жазылып шыққандар саны 104203 адам. Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында 28 мыңға жуық адам дерттен құлан таза айыққан. Десе де босаңсуға әлі ерте. Жалпы пандемия басталғалы елде 108901 науқас инфекция жұқтырып, 1771 адам індеттің құрбаны болды. Бизнесмендер де карантин талаптарын қатаң сақтаулары тиіс. Ереже бұзылса, ірі көлемде айыппұл төлейтінін кәсіпкерлер палатасы тағы естеріне салды. Айта кетейік, қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың тапсырмасымен соңғы 2 күнде тексеру күшейтілді. Нәтижесінде 300-ден астам нысан тексерілді. 65 заң бұзушылығы анықталып, әкімшілік кодекстің 425-ші бабына сәйкес 24-іне хаттама толтырылған. Бүгінгі таңда 26 мониторинг топ құрылған. Басты мақсат коронавирус инфекциясының кең таралуы жол бермей, халық арасында жұқтыруды алдын алу. Атап өтсем, жеке-жеке, біріншісі кәсіпорындар, мекемелер, сонымен бірге халыққа қызмет көрсететін ұйымдар үшін белгіленген санитарлық эпидемиологиялық талаптардың орындалуына тексеру ұйымдастыру. Екіншісі кәсіпорындар, сауда үйлері, базарлар, әуежай, вокзалдар, қоғамдық көліктер және қаладағы басқа да ұйымдардың, сондай-ақ халық көп орналасқан аудандарда санитарлық эпидемиологиялық нормалардың орындалуына тұрақты мониторингпен қамтамасыз ету болып табылады. Енді өңірдегі жағдайға тоқталсақ. Жамбыл облысында пандемия басталғалы тойхана иелеріне 15 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Дегенмен бұл шара халықты да мейрамхана иелерінде тоқтатар емес. Керісінше амалы артылып, карантинде той жасаудың тың тәсілі пайда болған. Қазіргі уақытта мониторингтік топтар мейрамханаларды бақылап жүр. Мерей Байет мән-жайды толыққанды баяндайды. Қоғамдық бақылауға шыққан әкімдік пен топ өкілдері төтенше жағдай мамандарымен бірігіп, тойхана есіктерін осылайша бұзуға мәжбүр. Себебі жұрт мейрамханаларда есікті іштен құлыптап қойып, мейман күтетін болған. Бір күндік тексерістің өзінде мониторингтік топ өкілдері бірнеше тойдың үстінен түсті. Топ бізге 102-ге арыз түсті, осында той өтіп жатыр. Сонымен мына арнайы шешімен есікті бұзып ашып. Енді бұзынып, сөйтіп кіргенде, енді қазір не істейміз? Сіздер той тоқтатыңызда қайтыңыздар. Той істеуге карантин кезінде. Администратор қайда? Администратор асыз. Бұл тойдың иесі. Иесі, тойдың иесі. Сіз тойдың иесісіне ешқандай претензияңыз жоқ. Претензияңыз жоқ. Біз осы администраторға осы жерде. Қазіргі уақытта арнайы құрылған 12 топ күнделікті мониторинг жүргізіп жатыр. Тәртіп бұзғандарға сол жерде хаттама толтырылып, айыппұл салынуда. Дегенмен, қуанышын той етіп жасауға бұл шаралар кедергі емес. Қонақтар ресторан алдына көліктерін қоймай, іштен құлыптап 500 адамға дейін той жасай беретін болған. Тіпті тексеру тобына сес көрсететіндер де табылыпты. Бақылау жұмыстарын барынша жиі жүргізіп жатырмыз. Мәселен, кеше бір күннің өзінде 10 дерек тіркелді. Тойханаларда 500 адамға дейін жиналып жатыр. Жақында ғана осындай үлкен тойдың үстінен түстік. Той иелерінің өзі бізге тап беріп қарсылық білдірді. Оларға қонақтардың арасында ауру жұқтырғандардың бар болуы мүмкін екенін түсіндірдік. Бір адам жүздеген адамға вирус жұқтыруы мүмкін. Түсінгісі келмейді.
Жалпы демалыс күндері рейд барысында 49 нысан тексеріліп, карантин талаптарын бұзғандарға хаттама толтырылды. Олардың ішінде мейрамхана, кафелер мен түнгі клубтар сияқты кәсіптік нысандар бар. Мамандар жасырын тойларды жасау дәл осылай жалғаса берсе, инфекция қайта өршіп кетуі мүмкін екенін жоққа шығармайды. Қоғамға қауіптің төнуі мүмкін екенін де айтып отыр. Мерей Байет, Шыңғысхан Кеңесхан, Алматы телеарнасы, Тараз. Қоғамдық көліктердегі залалсыздандыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Себебі автобустарға мінетін жолаушылар саны көп, ал химиялық ерітінділердің адам ағзасына зияны бар ма? Мамандар пікірмен кезекті дезинфекция жұмыстарына қатысып қайтқан әріптесім Сымбат Ноғай тарқатсын. Қала бойынша автобус тұрақтайтын әрбір аялдамада дезинфекторлардан тұратын топ жұмыс істейді. Әрбір бригада күніне 200-ден аса көлікті залалсыздандырады екен. Ал ертіндінің адам денсаулығына ешқандай зияны жоқ, тек барлығын нұсқаулыққа сәйкес жасау керек. Коронавирус індетінің алдын алу мақсатында қоғамдық көліктерде әр рейс сайын залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Әрбір бригада автобус салонын жолаушылар отыратын орындықтар мен тұтқаларды арнайы хлор ерітіндісімен өңдейді. Ал тазалау жұмыстары толық аяқталған соң есіктер ашылып желдетіледі. Қазіргі таңда қоғамдық көліктерді дезинфекциялау жұмыстары күндізгі уақытта жүріп жатыр. Рейс санына байланысты әрбір автобус күніне бірнеше рет залалсыздандырылады. Қазақстанда өндірілетін дезинфекциялық ерітінді аллергия тудырмайды және иіс шығармайды, яғни қауіпсіздіктің 4-ші санатына жатады. Одан өзге химиялық қоспа түрлі вирустар мен бактерияларды жою үшін қолданылады, дейді мамандар. Жұмыс азанда сағат 7:30-нан басталады. Кешкі 5:30-ға дейін бүкіл автобусты дезинфекция жасаймыз. Бұл дисклор дейді, оның адамға зиян жоқ. Мен өзім 7 ай болды істеп жатқаныма. Дезинфектор мамандары залалсыздандыру жұмыстарын жасау тәртібі бойынша арнайы оқыту курсынан өткен. Бүгінде 300-ден астам қызметкер тазалық жұмыстарының барлық техникалық қағидаларын меңгерген. Олар арнайы қорғаныш киімдермен жұмыс істейді. Құрылғылары да заман талабына сай. Автобус рейсіне байланысты бір автобустар 4 рейс болады, бір автобустар 7-8 рет болады. Троллейбустар тез-тез айналғанына байланысты жұмысшылар бәрі полный состав. Айлықтары уақытылы, тамақпен қамтамасыз етеміз, ішетін сумен, полный обеспечение. Мегаполис бойынша 1800-ден аса қоғамдық көлік бар. Олардың барлығы күнделікті дезинфекциялаудан өтеді. Ал қалада жалпы 50-ден аса автобус паркі бар. Сымбат Ноғай, Сағынғали Мұмайтпасов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермендер, жайлаған індеттің тезірек үзіліп жойылуына әр қайсымыз жауаптымыз. Қарапайым карантин шараларына немқұрайлы қарамайық. Жеке гигиена, арақашықтықты сақтау, көпшілік жерлерде маска тағу сынды баршаға ортақ ережелерді барынша сақтайық. Қазақстанда адамдарды танымал жарнама сайттары арқылы алдау көбейген. Әсіресе Нұр-Султанда жапа шеккендер саны артты. Ол туралы қалалық ішкі істер департаменті хабарлайды. Биылғы жылдың 42 айынан бастап елорда тұрғындарын 2,5 миллион теңгеге интернет алаяқтар алдап кеткен. Тәртіп сақшылары осындай фактілер бойынша 50 қылмыстық іс қозғады. Жыл басынан бері кибер қылмыскерлердің әрекетіне қатысты 1300-ге жуық тұрғын полицияға жүгінген. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 15%-ға көп. Толығырақ әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Интернет алаяқтар меншік затын саудаға қойған азаматтарға хабарласып, заттың фотоларын сұрастырады. Сатып алатынын айтып, жеке сериялық номерін немесе банк картасының номерін жіберуді өтінеді. Осылайша алғашқы соманы аударуға уәде береді. Сенімге селкеу түсірмей сөйлескеннен кейін әлгі шотқа артығымен ақша салады. Сөйтіп жәбірленушіге хабарласып, абайсызда артық қаражат жіберіп қойғандарын айтып, бұл жолы өздеріне тиесілі ақшаны қайтарып алу үшін банк картасының құпия кодын сұрайды. Сөйтіп ол шотта болған қаражаттың барлығын шешіп алады. Осы аталып кеткен оқиға бойынша 50 адам арызбен хабарласты. Бұның ішінде көбінесе зейнеткер адамдар пайда жәбірленушілер болып келеді. Осы себептен аталып кеткен фактілер бойынша, оқиға бойынша Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындарын және де Қазақстан Республикасының тұрғындарын осындай алаяқты жолға алданып қалмау үшін ескертеді.
Сабина жеке затын саудалаймын деп сан соғып қалғандардың бірі. Әбден зәрезап болған ол аты жөнін толық атамауды өтінді. Танымал жарнама сайтына салған затын сатып аламын деп хабарласқан адам өзінің басқа қалада екенін айтады. Сол сайттың жеткізу қызметі арқылы тауарды алу үшін сатушы туралы ақпаратты толтыруға арналған сілтеме жібереді. Девушка отправляет мне ссылку и... Ол сілтеме арқылы өткенде мен затымды салған жарнама сайтынан еш айырмашылығы жоқ еді. Сөйтсем көзге көрінбейтін бір-екі әріптерінде айырмашылық бар екен ғой. Сілтемені басқанымда менің хабарламам тұрды. Еш жаман ой келмеді. Хабарласқан қыздың мәліметтері болды. Картасы, телефон нөмірі жазылған. Сайт маған ары қарай картамның нөмірін міндетті түрде жазуды талап етті. Осылайша интернет алаяқ Сабинаның шотында 40 мың теңгені де қағып алады. Алаяқтардың қақпанына түскенін түсінген ол полиция департаментіне арыз жазуға сығады. Кейіпкеріміз секілді зардап шеккен 50 адамнан түскен арыз бойынша қозғалған қылмыстық істің тек 5-еуі ғана ашылған. Үш алаяқ қолға түскен, алайда жәбірленуші мен алаяқтардың арасында татуласу келісімі болып, қаражат қайтарылған, яғни заңмен ешқандай жаза қолданылмаған. Тәртіп сақшылары егер де алаяқ бұған дейін бірнеше мәрте жазаға тартылған жағдайда ғана 4 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады дейді. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Әлтөре Хамиев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстанда құс фабрикаларын тексеру кезінде ветеринариялық және санитарлық талаптардың сақталмайтыны, жабайы әрі жыл құстарының құс фабрикаларының аумағында бар екендігі, сондай-ақ мал дәрігері біліктілігінің төмен екені анықталды. Ол туралы Ауыл шаруашылығы министрлігі ветеринариялық бақылау және қадағалау комитеті төрағасының міндетін атқарушы Тұрсын Қабдолданов мәлімдеді. Сонымен қатар ол құс тұмауынан келген шығынды өтеу мәселесіне тоқталды. Жалпы құс шығындарын өтеу статистика комитетінің берген 42 арна әрбір регион бойынша, әрбір аудан, елді мекендер бойынша белгіленген баға арқылы және онда құрылған комиссияның шешімімен анықталатындығы жалпы 7 қазан күні барлық облыстардың әкімдеріне осы шаралардың жүргізілу тәртібі және осы құжаттардың дайындалуы туралы хат жолданған болатын. Бүгінгі күні 15 мыңнан астам құс басына дайындалған құжаттар келіп түсті. Оларға 75 миллионнан артық төлем ақылар аударылды. Ал Қазақстан құс өсірушілер одағының шығынға шыраған құстарға қатысты дайындаған есебі министрліктің есебімен сай келмей отыр. Бірлестік президенті Руслан Шәріповтың айтуынша, фабрика басшылығының жіберген қателігінен енді олар мемлекет тарапынан өтемақы алмай қалуы мүмкін. Это с августа месяца идет вот это вот дебаты. Мәселе санның сәйкес келмеуінде. Тамыз айынан бері дауласып келе жатырмыз. Үш фабриканың екеуінде 500 мыңнан құс қырылған, және Бескөл фабрикасында 246 мың бас өліп қалды. Әрине, Ауыл шаруашылығы министрлігі өздері тіркеген санды алып отыр. Алекри құс фабрикасының шығынын тіпті есеп қалмады. Енді оларға шығын өтелмейтін шығар. Дәрігерлерге материалдық қолдау көрсету үшін бюджет шығысы ұлғайтылды. Ол туралы үкімет басшысының орынбасары Әлихан Смайылов мәлімдеді. Айтуынша, жыл соңына дейін медицина қызметкерлерінің алдындағы барлық міндеттер орындалады. Сонымен қатар шығындарды ішкі оңтайландыру есебінен нақты секторды қолдауға арналған шығыстар ұлғайтылған. 2020 жылға арналған макро көрсеткіштердің болжамын нақтылауы елдегі ағымдағы жағдайды және әлемдік конъюнктураны ескере отырып қалыптастырылды. Болжам өзгерістері нақты сектор өсімінің сақталуын және қызметтер саласының біртіндеп қалпына келуін қамтамасыз етуге бағытталған. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес нақтылаудың негізгі міндеті дәрігерлерге материалдық қолдау көрсету және пандемияның таралуының ықтимал екінші толқыны бойынша алдын алу шараларын қабылдау болды. Осы міндеттерді шешу үшін бюджет шығыстары ұлғайтылды. Сонымен қатар үкіметтен бөлінген 236 миллиард теңгенің жартысынан көбі игерілмегені белгілі болды. Әлихан Смайылов мемлекеттік органдар мен жергілікті атқарушы органдардың басшыларына бюджет қаражатын тез арада игеру керектігін ескертті. Сонымен бірге қаржы жылының аяқталуына дейін 55 жұмыс күні қалды. Нақтылауды ескере отырып, ағымдағы жылдың соңына дейін 4,2 триллион теңге игеру қажет. Кейбір шығыстар бойынша әлі күнге дейін конкурстар рәсімдер аяқталмаған көріп отырмыз. Жоспарланған бюджеттік бағдарламалардан басқа шұғыл мақсаттарға үкімет резервінен қосымша 236 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі таңда бар болғаны 111 миллиард теңгесі немесе 47% игерілді.
Қала балансына қосылғанына 10 жылдан асса да су, жарық, жол мәселесі шешілмеген елді мекен бар. Алматы әкімі Бақытжан Сағынтаев қатысқан Акимат Лайф бағдарламасына Алатау ауданы, Теректі ықшамауданының тұрғыны тікелей эфирге хабарласқан еді. Қоңырау шалған азаматтың сөзінше, өзі тұрып жатқан жер өркениеттен қалып қойған. Именно біздің көше жағында ешқандай жағдай жасалмаған. Қашан бұл жерде көше болады, көше шырақ болады, канализация болады, жағдайымыз болады. Интернетте әлі күнге дейін қосылмаған екен. Бақытжан Сағынтаев Алатау ауданының әкімі Азамат Қалдыбековтің дереу жауап беруін бұйырды. Су мен канализация жүйелеріне жобалық сметалық құжаттамалар дайындалған. Оға дейін жол бұл жақта салынбайды, бұл ықшамауданда. Сондықтан 21-ші жылға ақша бөлінген жағдайда құрылыс жұмыстары жолмен су мен канализация кәріз жүйелеріне жалғасатын болады. Алатау мен Наурызбай аудандарында су мен кәріз жүйелеріндегі түйткілдер өзекті екенін айтты әкім. Шаһар басшысы қалада 23 шағын ауданда осы мәселелер шешілмегенін жеткізді. Жыл соңына дейін 15-інде проблема шешімін таппақ. Қалған жұмыс келесі жылы толығымен аяқталады. Бастапқы мақсат осы 23 ауданды ауыз суменен кәрізбенен қамтамасыз ету. Оны біз жаңа өзіміздің жаңа Алматы бағдарламасының ішінде де тұр ол біздің. Сол себептен бұл жерден ешқандай не болмау керек, сенімсіздік болады болмайды дегенді. Енді ол айтылған мәселе шешімін жолы табылған. Алматыда бюджетке қатысу жобасы бойынша өтініш қабылдаудың аяқталуына 7 күн қалды. Сондықтан үлгермегендер үшін әлі де уақыт бар. Бүгін бір топ тілші баспасөз турында қала тұрғындарының бастамасымен жүзеге асып жатқан нысандарды аралады. Олардың қатарында ойын және воркаут, спорт алаңдары бар. Басым бөлігі шеткі аудандарда жүзеге асқан. Толығырақ тілші Жадыра Омаржан тарқатады. Бюджетке қатысу бұл алматылықтарға бюджет қаражаты есебінен аула алаңдарын жақсартып, жаңа гүлзарлар салуға мүмкіндік беретін жоба. Осылайша тұрғындар ауданның, көшенің, ауланың келбетін жақсартуға өз үлестерін қоса алады. Ол үшін өтінімді осы жылдың 20-ші қазанына дейін жіберіп үлгеру қажет. Бүгін баспасөз турында өтініштері былтыр қабылданып, биыл жүзеге асқан бірқатар нысандар көрсетілді. Оның бірі Айнабұлақ бір шағын ауданындағы гүлзар мен ойын алаңы. Бүгінде мұндағы жұмыстар аяқталған. Аумағы 2400 шаршы метр болатын саябақта зенке жамылғы мен асфальт төселген. Бұл жерде бос орын болды. Шөп өсіп кеткен, ағаш өсіп кеткен, соны аяқта тұрғындармен бірге бірлесіп, осы жерге ұсыныстар жасады. Осылай жасауға болады. Тұрғындардың үлесі зор болды. Өйткені олар бізге айтып отырды, қай жерде қалай дұрыс болады. Одан кейін үйді көріп тұрсыз деп, соны опора освещение жарық бермейтін үйге. Ниша жетпейтіндей. Оларға да жақсы мына жерде. Я келіп тұрамын, күнде келіп тұрамын. Кешке балармен келем. Мына жер бізге ұнайды. Мына жер. Вышли первый день погулять, да? Нет, большое, правда, спасибо огромное за такую красоту, потому что здесь было, во-первых, настолько неблагоустроено. Бұл Түрксіп аудандағы Бекмаханов пен Спасская көшесінің қиылысындағы жөндеуден өткен балалардың ойын алаңы. Ол да бюджетке қатысу жобасының арқасында ретке келген. Қасында заманауи футбол алаңы бар. Алаңда көше жарығы тартылған орындар мен қоқыс шашықтер орнатылған. Жүзеге сәтті асқан жобаның қызығын енді 11 көп пәтерлі және 80-нен астам жеке тұрғын үйдің балалары көреді. Бұл жоба мамыр айымен шілде айы аралығында жүзеге асырылды, үш ай алаң. Енді қазіргі уақытта тұрғындар бұл спорт алаңын пайдаланып жатыр. Сондықтан кейбір жерінде ақаулар, кемшіліктер болса, оны біздің мердігер ұйымдар жояды. Ізінала баспасөз турына қатысқандар Наурызбай ауданындағы баскетбол, футбол және воркаут алаңдарын және Медеу ауданының Самалбір шағын ауданындағы саябақтар алады. Жобаның аясында халықтың қалауы толық орындалған. Жадыра Омаржан, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Биыл күллі түркі дүниесінің ғұлама ойшылы Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы аясында Алматыда сайты халықаралық ғылыми-практикалық конференциясы өтті. Ұлттық инженерлік академияның бастауымен өткен бұл шараға 8 секция бойынша 100-ден астам ғалым қатысқан. Олардың ішінде Ресей, Германия, сербиялық ғалымдар да бар. Олар ақпараттық және есептеу технологиясы саласының заман талабына сай қолданысын талқыға салды. Әл-Фараби ілімін дәріптеп халықаралық ғылыми ынтымақтастық
ынтымақтастықты кеңейту мақсатында ұйымдастырылған бұл ауқымды шара биыл 9-шы рет өткізіліп отыр. Әл-Фарабидің 1150 жылдығын атап өту жөніндегі мемлекеттік комиссияның іс-шаралар жоспарына сәйкес республикалық және өңірлік деңгейлерде 50-ден астам шара өткізу көзделген. Соның шеңберінде Қазақстан Республикасы ұлттық инженерлік академиясы халықаралық конференция өткізіп отыр. Басты мақсат – ғалымдар арасында тәжірибе алмасу және жастарды ғылымға тарту. Ал ғалымдар ұлы тұлғаның сан саладағы еңбектерін заманауи технологиялар көмегімен насихаттау жұмыстарына баса мән беруде. Оқушылар Әл-Фарабиді мақтан тұту үшін тер төгуіміз керек дейді. Фараби ашқан нәрсені қалай елге жеткіземіз деген сөз сомен айналсын келіп тұр. Қалай қарапайым ел білу керек, түсіну керек. Мектептік оқушы қалай мақтан ету керек Әл-Фарабиді. Компьютерге салып оқытуға болатындай жағдай бар. Оны компьютерде оқыту қиын. Оны қайбала отырадың, сонша бұршысы алып бейтіп. Сақ компьютерді оқысақ, жеңіл және көп нәрсен түсініп алатында жағдайға жетіп балдар. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм, алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы. Онымен әріптесім Диас Махамбетов таныстырады.